Мустафа Джемилев Русия сыңырына кечмеді. Бұны оңа низбетен уйдырылған Жинайдава черчевесінде өз изатнамесінде екі Русия сыңыржысы айтқан. Оларынан сөздеріне көре Джемилев буфер зонасында болуна екен сөзде Русия сыңырына якынлашмаған. Адвокат Николай Полозов бұл шартлар енді махкемеге келіп, танықлар бермелеріні талап етті. Ишгалжелер махкемесі онан риджасыны тек екінші сеферден қанатлендірді. Бұнен бері шаат сыфатында құрылтайның Саляв комиссия рейсі Зайрис Медля Ишгалжелер махкемесінде шаатлық етіп, Мустафа Джемилевке Русия сыңыржылары ичбір ясақ бермегенні таздықлаған. Кроме того, мы исследовали документы, касающиеся розыска Мустафы Джемилева, и выяснилось, что в розыск его объявляли уже после того, как ему был вынесен запрет на въезд. То есть получалась такая ситуация, при которой, с одной стороны, правоохранительные органы знали, что он не может явиться на следственные действия из-за запрета, а с другой стороны, объявляли его в розыск из-за того, что он не является на следственные действия, что указывает на чрезмерную ангажированность при проведения расследования по данному уголовному делу. Кечкен сене апрелінің 13-інде Ишгалжелер Мустафа Джемилевна Русия сыңырына қанунсыз кечкенінде қабатлады. Сөз 2014 сенесі майыс уч күні Қырымнан мемори сыңырында олған вақиялар аққында кете. О күні бинглернен Қырым татарлары өз лидеріні қаршыламақ үшін мемори сыңырға шыққанына біле бақмадан Ишгалжелер оны ярымадаға кечірмеді. Тарихи адым ве Украина халқы бірлешмесінің тимсалидері. Голос фракциясындан халқы депутаты Рустем Умеров юқары шураны тамыр халқлар аққында қанунны қабыл етмеге чағырды. О юқары шуранын мен басындан чықыш япар екен Қырым татарлары үшін бұл қанун пек зарур ве муйым олғанны айтты. Ишғал шарайтлеріне бақмадан қаршылық көстермеге девам еткен халыққа бұл Украина Қырым татарларға қол тұтқанны көстерген бір тимсал олажақтыр деді. Сподіваюсь, що саме наше скликання Верховної Ради ухвалить це дійсно історичне рішення. Для кримсько-татарського народу цей закон дуже потрібний і важливий знак. Знак того, що держава їх підтримує. Для України цей закон – один з кроків державної стратегії з деокупації Криму. Для міжнародного співтовариства це потужний сигнал про єдність всього українського народу. Русия свифттен сөндірілмесі, Шимали ақым құрылышы тоқтатылмасы ве Русия ермайы сатын алмасы блок етілмесі. Украинаға низбеттен Русия тежавузы девам етсе, Авропа бірлігінің реакциясы бойле олмалы. Мескур резолюцияны түневін Авропа парламенті қабыл етті. Весеқада Авропа бірлігі Русияге Украинаға низбеттен тежавузны девам еттірсе, тежавуз палыға чықажағы аңлатыла. Нетижеде халқара төлев системасы сөндірілежек. Русия олигархларының активлері бұзлатылajak. Шимали ақым құрылмасы тоқтатылajak ве Русияның газ ве ер майыны алмай қалajaqlar. Бұл алда Украинаға өлдіруші силяда берілмелі деп қайдетті Авропа парламент векіллері. Ми повинні продовжувати відправляти скоординовані сигнали міцної підтримки України. Ми візьмемо участь у саміті Кримської платформи у серпні. Ми також повинні бути готові розглянути варіанти додаткової відповіді, якщо Росія відновить ескалацію або перетне червоні лінії. Москвадаки Америка Бірлешкен Девлетлерінің елшілігі Русиялерге дипломатик олмаған визалар берілмесіні тоқтатты. Майыстың 12-сінден Москвадаки Америка елшілігі консульства қызметлері берілуіні эксілте. Тек Америка ватандашлары үшін әжелі қызметлер берілуіні қалдырдылар. Елшілік бөле қарарына Русия кемиеті елшілікте Америкалы олмаған ватандашларға чалышмаға ясақ чықарған сон қабыл етті. Елшілік Русияде бұлынған ве визаларының мұддеті бітежек ватандашларына Русияны июньнің 15-не қадар терк етмеге тепсі етті. Ці скорочення послуг необхідні в зв'язку з повідомленням уряду Росії про свій намір заборонити представництво США в Росії наймати іноземних громадян в будь-якій якості. Ми шкодуємо, що дії уряду Росії змусили нас скоротити штат співробітників консульства на 75% і будемо прагнути запропонувати громадянам США якомога більше послуг. Донецк yönelişinde bir Ukrayn arbiyi yaralandı. Анда işgalciler tankka karşı granata atıcı ve BMP-lerden atkan. Yaralanған arbiге acele tibbi yardım berilgen. Jebinin diğer kısmında düşman güçleri 120 kalibrlı mayınlar atkan ve granata atıcı tertibatlarını kullangan. Olgan 13 düşman atışıvını Ukrayn arbileri karşı ateş açıp toxtatkan. Rusiya komandalığı ise işgal etilgen territoriyalarda olgan OS ordusunun idmanlarını keçire.
Окрім того, у період з 18 по 22 травня окупантами заплановано проведення командно-штабних навчань 1 та 2 армійських корпусів за наступальною тематикою із обов'язковим залученням мобілізаційного резерву. У так званих військових комісаріатах противника видаються повістки без проходження медичної комісії. Загалом до проведення навчань із військовозобов'язаними планується залучити близько 1000 осіб. Украина тасил назерлиги. Ишгал етілген территориялардан шусырада Қырымдан. Абитуриентлер үшін яңы кырыш қайделеріні таздықлады. Қырым Украина тасил мерkezлері июннан 7-сінден сентябрынан 24-не қадар çalışacak. Тасил меркезі бастасынен бірден 5 Украин али оқуф юртуна ариза бермек мүмкін. Весеқаларына 2 басамақ еле қабыл етежеклер. Июльнан 20-не қадар ве сентябрынан 20-не қадар. Февраль айындан берілі Қырым абитуриентлері үшін азырлав курслары кечірілі. Олар майыс айына қадар девам етежектір. Бір істеген кіріш компаниясына қадар азырланып етіштірмесі үшін күндізлік курслары да açılacak. Ці курси будуть розпочинатися в червні, вони будуть очні, тобто ви можете приїхати і займатися, буде виділятися гуртожиток. Окрім того, планується виплата навіть стипендії для слухачів цих курсів, і які планується, що вони будуть тривати приблизно 1,5-2 місяці, тобто якраз до вступної кампанії. Пройшовши ці курси, ви можете вступити до будь-якого вищого навчального закладу в Україні. На сьогодні це 195 вищих навчальних закладів, які готові прийняти кримчан. 5 алтын, 4 күміш ве 4 тунч медаль Қырым-татар спортчыларының хазинесінде. Львовта генчлер ве буйыклер арасында кечірілген алыш қушақ көреші бойынша Украина чемпионаты екінленді. Ярышта иштирак етмек үшін ярмададан 10 көрешчі келді. 60 кило чекіде алтын медаль Алим Дейнада. Азим Халилов 66 ве 70 кило чекіде біріншіліклеріні елде етті. Алтын медальнен Қырымға Эннан Сеферов те қайтты. 90 кило чекіде көрешіп ғалибе қазанды. 90 килодан артық чекіде Амет Сейтаблаев біріншілікні елде етті. Азим Халилов и Эннан Сеферов Авропа чемпионатында Украинаны тақдим етежек. Львов шерінде Украина чемпионаты кечті. Bizim балар ғалибе қазандылар. 2 дәне бала Авропа чемпионатқа иншаллах иштирак етежек. Көзден сон иншаллах анда да беклейх ғалибелер bizim балардан.